Әке мен бала. Бір адам 10 жасар баласын ертіп, егіннен жаяу келе жатса, жолда қалған аттың бір ескі тағасын көріп баласына айтты. Анау тағаны балам, ала жүр деп. Бала әкесіне, сынып қалған ескі тағаны алып не қылайын, деді. Әкесі үндемеді, тағаны өзі еліп алды да жүре берді. Қаланың шетінде темірші ұста бар екен. Соған жеткен соң әкесі қайырылып, манағы тағаны соларға 3 тиынға сатты. Одан біраз жер өткен соң шие сатып отырғандардан ол 3 тиынға бірталай шие сатып алды. Сонымен шиені орамалына түйіп, шетінен өзі бірем-бірем алып жеп, баласына қарамай аяңдап жүре берді. Біраз жер өткен соң әкесінің қолынан бір шие жерге түседі. Артында келе жатқан балада тымақ қызығып келеді екен, жерге түскен шиені жалма-жан жерден алып аузына салды. Тағы да бір шие, сонымен әр жерде бір әкесінің қолына түскен шиені 10 шақты рет еліп жерден алып жеді. Ең соңында әкесі тоқтап тұрып айтты: "Көрдің бе, манағы тағаны жамансынып, жерден бір ғана еліп көтеріп алуға еріндің. Енді сол таға қалған шиенің жерге түскен аламын деп, бір еңкеудің орнына 10 еңкейдің. Мұнан былай есіңде болсын, аз жұмысты қиынсынсаң, көп жұмысқа тап боласың. Азға қанағат ете білмесең, көптен де құр боласың", деді.